Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздерге кереметтей тез әрі оңай жасалатын самсаның рецептімен бөлісемін. Самсаны дастарханға қонақ келгенде қойсаңыздар да болады. Дастарханға өте оңай әрі жылдам жасалатын самса. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Мен сіздерге самсаның қалай жасалу рецебін көрсетемін. Алдымен осындай ұнымызды алып, яғни 400 грамм жобасында ұнды алдым. Оған осындай бір пачка пампушка майын, яғни осыны қосып, үгілмелі қылып, кәдімгі песочный пирогтың тестісі қамыры сияқты қылып үгітіп аламыз барлығын, яғни қамырымызбен майымызды араластырып отырып, үгілмелі қамыр жасап аламыз. Яғни осы неміздің, самсамыздың қамырына қолымыздың көмегімен асықпай әбден май, сары майымыз езілгенше үгітіп аламыз. Яғни әбден үгітіліп неғып тұру керек. Жаңағыдай песочный тесті болып тұру керек та. Сондай қылып жасап аламыз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай осындай болып шықты. Керемет үлпілдеп тұрды. Онда алдымен електен өткізіп алу керек бірінші. Содан кейін барып жасасаңыздар өте керемет күшті болып шығады тестісі. Одан кейін бір жарты ас қасық тұз салдым. Бір қасық қамыр қопсытқыш, яғни разрыхлитель салдым. Бұны да бұдан бір қасық салдым. Бұны салғаннан кейін барлығымыз неғымен жаңағыдай қолдың көмегімен болса да араластырып жіберсеңіздер болады. Мен де соңғы кейін салып жібердім, барлығын қалдырмай. Одан кейін қаймақ. Қаймақтан мен тек қана көз мөлшермен салдым. Жаңағы 2 қасық, болмаса жаңағыдай нелеу болады десеңіздер, қамыры жұмсақтау болсын десеңіздер 3 қасық салса да болады. Енді көз мөлшермен салғандықтан мен 2 қасық салдым. Осының бәрін қолдың көмегімен болсын, шанышқы болсын да, сол көмегімен, қолдарыңыздың көмегімен қамыр бастырып шығамыз. Яғни мінекей осындай болып шықты. Бұны аз уақытқа пакетке салып тындырып қоямыз. Яғни аз уақыт тынып тұру керек қамырымыз. Бөлек қойып қойдым. Енді салмасын дайындауымыз керек. Салмасына мен етті, яғни сиыр етін алдым. Оған азғантай май қосып, өстіп турап алдым. Енді қамырымызды ыса бастаймыз. Яғни өте қатты неғылмаймыз, жіп-жіңішке қылып, еттікіндей қылып жаймаймыз. Сонда да жұқалап жайып аламыз. Яғни осы қамырымызды жұқалау қылып жайып аламыз. Содан кейін бұл қамырларымызды бөлікке бөлеміз. Енді қатты жіп-жұқа қылмадым. Еттің қамыры сияқты қылып, аздап қана 1-2 сантиметрдей болатындай ма, сондай қылып жұқалық қылдым. Жіп-жұқа қылдым. Бұл енді осы қамырымызды жайып болғаннан кейін бірнеше бөліктерге бөліп алуымыз керек бұны. Пышақтың көмегімен мен осыны бірнеше бөлікке бөлдім. Ұзын қылып, бірінші ұзын қылып бөліп алдым. Содан кейін кәдімгі бауырсаққа неғылғандай пісіретін сияқты қылып, жапырақ қылып кестім. Әрқайсысын барлығын жапырақ қылып кесіп алдым. Содан кейін бұны біз самсаға дайындау үшін думалатамыз ғой. Сол үшін бұларды жапырақ қылып, яғни мен өлшемедім весамен, тек қана көз мөлшермен жасадым бәрін. Егер сатылымға шығаратын сондай болып жатса сіздерде, онда өлшеп алсаңыздар болады әрқайсысын. Яғни қамырдың бәрін грамдап өлшеп алуға да болады. Мінекей осылай қолдың көмегімен осы жапырақ болып тұрған қамырымызды дөңгелек қылып алдым. Мінекей дөңгелек болады. Самсаға ысуға әдейі осындай қылып алдым. Мінекей. Енді бұларды дайын болған осы қамырларымызды алып біртіндеп ысамыз. Яғни мен қазір сіздерге біреуін көрсетейін. Бір қамырымызды алып ысып көрсетейін қалай жасауын. Мінекей қамырды алдым, осылай ыстым, жұқалап, қатты прям жұп-жұқа қылған жоқпын. Және әрі қалың да қылған жоқпын, орташада жасадым. Мінекей осыны аламыз. Бұдан кейін бұған жаңағы дайындап алған салмамызды, етімізді, яғни соны салуымыз керек. Бірінші бұда кішкене кесіп, мен ет салып қойыппын. Ет салмау керек. Бірінші кесіп алуымыз керек кішкене. Осындай қылып кесіп алуымыз керек шетінен. Содан кейін барып салмамызды салып, әдемілеп осылай дөңгелетеміз.
осылай айналдырып отырып бізде дөңгелек болып, яғни самса шығады. Мінекей мынандай самса шықты. Осылай түп жағын қолдың көмегімен барлығын бір-біріне ашылып кетпейтіндей қылып жабыстыруымыз керек. Мінекей осылай жабыстырып аламыз бәрін, бүктеп қамырды. Мінекей осындай болып шықты. Бұны енді бір жұмыртқаны алып, мен бұған жұмыртқаны жағып, үстінен аздап күнжіт себуге болады. Мінекей жұмыртқаны осылай аламыз да, жағып алып, бетіне кішкене күнжіт сеуіп қоямыз. Сол кезде өте әдемі, дастарханға қоюға да әдемі болып шығады. Қамыры да үгілмелі болып шығып тұрады. 180 градуста 35 минуттай пісіріп алдым. Мінекей менің самсаларым өте әдемі. Дастарханға да қонаққа ұялмай қоюға болады. Мінекей ыстық екен, мен енді ішін ашып көрсетейін деп едім. Сіздер де дайындап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Өте оңай рецепт.